Ақштың Вашингтон штатында қайтадан лай көшкіні жүріп жатыр. Таудан аққан тас аралас балшық жолдарды жауып өзендерді ластауда. Толасы жауған нөсер жауының салдарынан өзендер арнасынан тасып, Сиэтлдің оңтүстік шығысындағы ондаған үй су астында қалды. Қаза тапқандар мен жарақат алғандар туралы дерек жоқ. Лай көшкіні жүруі мүмкін деген аймақтар қауіпсіздік мақсатында қоршауға алынды. Айта кетейік, Вашингтон штатында мұндай табиғат апаттары жиі болып тұрады. Бірнеше апта бұрын көшкін 40 адамның өмірін жалмаған болатын. Ел президенті Барак Обама штатта төтенше жағдай жариялады.